Уралда абаттандыру ережелерін елемеген кәсіпкерлер жауапқа тартылады. Өздеріне тиесілі аумақты қардан уақытылы тазартпаған үшін оларға 122 000 теңгеге дейін айыппұл салынып жатыр. Қараша айынан бері арнайы мониторингтік топтар 2 000-ға жуық салғырттық дерегін анықтаған. Соның ішінде 10 шағын және орта бизнес өкіліне әкімшілік хаттама толтырылды. Жүздеген адамға ескерту берілген. Биыл шаһарда ақ-ұлпа қалың түсті. Коммуналдық кәсіпорын қаладан 570 000 текше метр қар шығарған. Жыл басынан бері атал мониторингтік топпен 300-дей хабарлама берілді. Жергілікті полиция қызметімен бірлесіп, полиция қызметі 200-дей әкімшілік хаттама толтырды. Айыппұлдар жеке тұлғаларға 20 МРП, шағын кәсіпкерлікке 30 МРП және ірі кәсіпкерлікке 40 МРП.